Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күні облыс орталығында жаңа балабақша қолданысқа берілді. ДСР шағын ауданда бой көтерген мектепке дейінгі білім беру мекемесі 42 орынға шақталған. Нысанның ашылу салтанатына облыс әкімінің бірінші орынбасары Айдарбек Сапаров қатысты. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Бұл бүлдіршіндердің колокольчик балабақшасындағы бірінші күндері. Бірақ соған қарамастан балақайлар бір-біріне үйреніп, достасып кеткен. Тіпті өздерінің алғашқы қонақтарын да қарсы алуда. Қуаныштымыз, сен де, мен де, біз керемет туда келде, жанжықта бір достарым, Қазақстан, елім менің. Нысанның ашылу салтанатына қатысқан облыс әкімінің бірінші орынбасары Айдарбек Сапаров ата-аналар мен ұстаздарды құттықтап жылы лебізін білдірді. Құрметті ата-аналар, құрметті ұстаздар, бүгін өте керемет күн, қуаныштамыз, қайырлы құтты болсын дейміз. Бүгін мынандай елбасының күні осындай балабақшасы болды. Осы жерде балаларыңыз үлкен бірінші мектептің алдындағы білім досары да алады, тәрбие осы да алады. Сондықтан балаларыңызға денсаулық тілейміз, ұзақ өмір тілейміз. Ертең атақты елдің келешек азаматтары болсын, ел үшін, халық үшін қызмет жасасын. Балабақшада екі топ жасақталыпты. Балғындар қазақ және орыс тілдерінде білім алмақ. Қазір мұнда 4 педагог пен 5 маман жұмыспен қамтылған. Рашитан детский сад на 42 место. Бүгін тұңғыш президент күнде 42 орынға шақталған балабақшамыз өз есігін айқара ашуда. Өте қуаныштымыз. Бұл жерде бүлдіршіндер мен жоғары білікті мамандар жұмыс жасайды. Қазақ тілі мен орыс тілі мұғалімдерін, логопед пен хореограф сынды мамандарды қызметке қабылдадық. Бөбектер бірер күнде үйренгендерін келген меймандарға көрсетіп ақ жатыр. Бірі әуелете ән шырқаса, енді бірі мың бұрала би биледі. Ал мына кішкентайлар елбасын арнап өлең шумақтарын жаттаған. Елбасын бар, халқымызды сайлаған, барын елбасын арнаған. Бүгін міне соң тер ақталып, орындалды алда күткен ағаннан. Нысан жеке меншік болып саналғандықтан мұнда бір айлық қызмет ақысы 25 мың теңге тұрады. Бірақ оның 16 мыңы мемлекет тарапынан субсидия ретінде төленбек. Бірінші жыл 90 күні колокольчик балабақшасы ашылғаны өте қуаныштымыз. Біздің кішкентай бүлдіршіндеріміз осы балабақшаға келіп атыр. Үйдің қасында орналасқан, сол себептен ата-аналарға өте ыңғайлы. Келгендеріне көп болмаса да балақандар осында тәрбиеленетіндеріне қуанып жүр. Біз мұнда сурет саламыз, ермексаздан мүсіндер жасаймыз. Балабақшада достарым көп, бәріміз тату тәттіміз. Біз мұнда түрлі ойындар ойнаймыз. Маған шаштараз болған ұнайды, бірақ өскенде мен дәрігер болам. Адамдарды емдеп, екпе жасаймын. Жыл басынан өңірімізде 500-ден астам бүлдіршін балабақшаға барған. Оның 301-і петропавлдықтар. Сондай-ақ жыл соңына дейін тағы солтүстік қазақстандық 606 баланы мектепке дейінгі біліммен қамту көзделген. Айгер Мержанова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.